Шымкентте жылу жинау жалғасып жатыр. Барлық гуманитарлық көмек қиын жағдайда қалған торғайлықтарға кетеді. Қазір Аманат партиясы жандағы жастар рухы, жастар қанатының азаматтары жұмыс істеп жатыр. Әкелінген заттарды тасуға еріктілер жұмылдырылған. Қазірдің өзінде келген азық-түлік пен гигиеналық заттарды қоймаға тасып жатыр. Әріптесім волонтерлармен тілдесіп келген еді. Тыңдайық. Көмек Қостанай, Бейбітшілік көшесі, 3 мекен жай бойынша орналасқан Аманат партиясында осында хэштег жазылған қорап тұр. Оң жақта ерікті жастар жұмылып жұмыс деп жатыр. Түскі үзіліс уақытына қарамай шауып жүр, әр келген көмекке бек қуанышты. Мұхтар Әуезов университетінің 25 студенті өз еркімен тегін жұмыс күші болып келіпті. Қостанай облысына керекті көмектердің барлығына біздің университетте ұйымдастырып жатыр, ол университеттің базасында. Одан бөлек біз осы жерге де жұмыс күші керек болғаннан кейін келіп көмектесудеміз. Балдардың барлығының мақсаты Қостанай облысының жағдайы жақсарғандығы. Толықтай көмек бере алмаймыз, бірақ соның өзінде де бір қолымыздың ұшы тисе де қол ұшын беріп осылай демеу болғанымыз ол біз үшін көмек. Себебі оңтүстікте бір қиын болса, арыс жағдайы немесе Мақтаарал жағдайы болған кезде солтүстік әрдайым бізге бірге болған, бізде солтүстікте жағдайда қиындық кезінде оңтүстік олармен біргеміз. Шымкент қалалық мәслихат депутаттары да Қостанайға жол жүрмек. Делегация ондағы халыққа материалды ғана емес, моральді түрде қолдау көрсетпек ниетте. Қостанайлық азаматтарға көмек акциясына Абай ауданына қарасты базарлардан 2 тоннаға жуық азық-түлік пен гигиеналық заттар әкелген. Белсенді азаматтардың атынан матрас, көрпе, жастық, сүлгі алыныпты. Қандай көмек жасай аламыз? Не көрсете аламыз? Қазір ол жағдайда қандай нәрселер керекті, маңыз нәрселер қандай керекті нәрселердің барлығын осы жерде жиналыста Бахадыр Нарымбетов, жаңдағы Жанар Бектай бәріміз ақылдасып, депутаттар, оның ішінде жаңдағы Аманат партиясының депутаттары, қалалық мәслихаттың депутаттары және де қала тұрғындары, бүкіл кәсіпкерлер болсын, барлығы өзінің қолына не келеді, не жасай алады, соның барлығын ортаға салып бұйыртса, мінекей бүгін кешке деп отырмыз енді, жеке соны өзім сол Қостанай қаласы, Қостанай облысында сол өңірге өзім жаңдағы сол жәрдем көрсету көмекті алып кетейін деп өзім жеке басыммен барайын деп отырмын. Айта өте, Қостанай облысындағы жалын 40 мың гектардан астам жерді шарпыған. Зардап шеккен аймақта 5 елді мекен бар, 2 мыңға жуық жергілікті тұрғын эвакуацияланды. Қазір өңірде төтенше жағдай режимі жарияланған, шығын көлемі анықталу үстінде. Өрт кезінде 10 адам зардап шеккен, бір адамның мәйіті үйінде табылды. Лаура Сарман, Сәкен Сапарбеков, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.